Ей, бәріне сәлем, әке. Китайский машина. Әке, мына китайский машинаны қараңызшы. Не дейді, мына машинаны бірінші рет көріп тұрмын. Міне. Китайский ғой. Китайский машина. Ішін көрейінші. Қаншы. Шыннан қараңыз. Ана телевизор. Мә, не деген дәу. Екі. Один. Мынандайсың ғой. Екіншісі мынау. Гонкаға қатысқан. Бұл гоночный. Китайский машина. Іші міне. Телевизор мынандай. Міне, шынымен китайский. Міне, китайский жазу. Анау жаңағы. Сосын мына ең гоночный. Мына ең маған ұнап тұрған. Осы маған ең ұнайтыны. Міне, гонкаға қатысқан. Міне, мынаны. Алдын көрсетейін бе? Қалай? Күшті ме? А мынаны бұрында да білесіз. Мына үшеуін бірінші рет көріп тұрмын. Мықтысын-ай. Ең мықтылары бұл. Әке, сізді сағындым. Қай, қаншада келесіз? Мықты, иә?